Allah'a şükür aydır, ketken жоғары қылғанда, қартайға соны сөйлеткен оғы, Алланың берген ау тілмен жақ. Ұлғадар болып ау жүріңіз, көре алмай егер көз жұмсақ, дін мұсылманы аттағай, жалпыда қазағы баласы. Ортасында талайын сыйлаған, сарыстан бауырымна құман, кені тастаған ойнаған. Апалары менің ау аман болып, келдім бере бай жұршырда, жеңгейлерім де бар еді, одан да үйінен ау жинаған.